маған да қызық негізі. Ертаев сырым қаншалықты бай. Рас көрсет десеңіз көрсет. Ондайсың ба жоқ. Ассалаумағалейкум, қыздар мен жігіттер, қалайсыздар, аман есен. Міне бүгінде бір обзормен үлкен ағаның қорасына келдік. Сырым ағаның. Қазіргі нақты уақытта 20 мың бас ұстап отқан қорасы. Болашақта 50 мың бас бір уақытта Бордақыда ұстайтын атқорым базасы. Осындай адамдардың істеген тірлігіне қарап бізде мотивация аламыз ғой. Бір-бірімізге мотивация беріп жүрейік. Бірге болайық. Бай қуатты болайық. Қара енді, қазақ баба бізге не айтты? 8 арық сиырың болғанша, семіз бір сиырың болсын. Ол қалай? 8 нашар беспородный сиырың болғанша, породный бір сиырың болсын. Одан кейін малды бақпағаның дейді, малға қарамаған, малды бақпаған, келген бақты берекен. Қазақ айтты. Одан ба еді. Соңыз қазақ бәрін жақсы айтып қойған сөздер, бұрынғы ата-бабамыз сөздер бағалдайды. Біз ол қолданбайды. Сондықтан, когда мы понимаем, Австралияға барған кезде, австралийский, американский сөз естіген кезде, біздің ата-бабамыз айтты. Что мы делаем? Турцияны көрдік, потом турецкий де жасадық. Енді мен Америка мен Австралияны көргеннен кейін, Австралияның жобасын алып, Қазақстанға Түркістан облысына сатып. Получается, именно австралийский нам больше всего подходит из всех, которые вы видели. Да. Более енді Австралия айтып отқан себебіміз жобалары өте керемет. Енді былай жастарға түсіну үшін машинамен салыстырсаң, бұл жақта енді Rolls-Royce бар енді. Тәжірибесі енді. Данас, Австралиян қорасы Rolls-Royce болса, енді сразу вот салыстырмалы түрде дедіңіз ғой. Сіздікі в данный момент қандай деп айтасыз? Одан да мықты. Одан да Мұнеке анау ортада. Мына жерде где-то бір 200-250 бас Бордақыда тұрған бұқашықтар. И ортада барлығын айтып жүрген су жүйесі. Су постоянно тұру керек. Чимкентте жылыту жүйесі керек емес. Ал сен жақтарда ол уже жылыту керек. Жердің астына каналдардан тартылып келе берсе болады. Яғни міне су, кормовой столб, яғни ақырлары. И осылай жүріп кетер. Бір сұрақ мен туындады, бұларға не постоянно шөп тұра ма, или қалай? Здесь вот это заливали прямо на месте кусками или откуда-то везли? Здесь заливали, сами лили, да? А саму форму вам прислали с Австралии или сами чертили? С Австралии прислали, потом с интернета брали. Да? Ну, они согласовали, что такая высота, такая. Да, конечно. Вот, а давайте обратим внимание на вот этот трос. Из-за того, что по мере того, как животные растут, этот трос передвигается. То есть, если мы только пускаем сюда, там, 8-месячных, 9-месячных, они могут пролезть, да, поэтому берем трос, опускаем ниже. По мере того, как они растут, главный зоотехник, управляющий фермы, смотрит за процессом и поднимает этот трос, чтобы не натирало вот здесь вот шею у них. Поэтому это все продумано, делается достаточно просто. Трос, конечно, дорогой, но намного дешевле, чем металлическая балка, которую нужно было бы, ну сколько тут, километр, наверное, да? Пускать. Покажи весь масштаб. Многие догадываются о том, что почвы в этом регионе не самые благодатные для того, чтобы получать высокий урожай. Но именно вот такой вот подход позволит здесь не просто не ухудшить, а улучшить именно сам топ-рак. Почему? Потому что здесь с 50 тысяч голов будут получаться какие-то невероятные объемы навоза, который в дальнейшем будет вноситься на те поля, которые под поливом. Таким образом, со временем сырым-ага, он уже даже не будет покупать удобрения. Почему? Потому что именно быки производят самые лучшие и самые доступные для растений удобрения. В какое-то время, когда только будет начинаться процесс полива, конечно, удобрения вносить нужно. А со временем от этого откажутся, так будут сохранять почву, экономить деньги на удобрениях и получать высококачественные корма, чтобы в конечном итоге казахстанцы ели недорогую, но очень полезную говядину. Очень большой проблемой всегда
является найти тех животных, которые не очень хорошо себя чувствуют, и оказать им своевременную помощь. Именно ради этого у каждого загона стоят вот такие номера. То есть утром скотники делают обход, как я уже сказал, на квадроциклах. И важно наблюдать за животными. Допустим, привезли корм, поднялись животные, все поднялись, один лежит, значит, у него проблема. Но теперь надо выявить этих животных, передать информацию ветеринару, который уже свое время будет тратить на лечение. То есть у нас два человека. Первый выявляет больных, второй лечит больных. И чтобы не объяснять, в каком именно загоне, он просто говорит, загон третий. Но для этого нужно сказать, какой ряд. Там в самом начале стоят красные вывески. Это говорят, какой номер ряда. И он говорит, например, 5-3. Значит, 5-й ряд, 3-й загон, такой-то бычок. Все, ветеринар уже конкретно едет. То есть ветеринар свое время на выявление заболевших не тратит. Он тратит свое время конкретно на лечение. Почему? Потому что однажды здесь будет 50 тысяч голов. И даже если в каждом загоне будут хотя бы по одному бычку, который, не дай бог, твои проблемы, то у ветеринара будет очень насыщенный день по работе. Поэтому именно для этого все загоны пронумерованы, и четко будет выезжать уже специалист с набором медикаментов и принимать решения по каждому животному конкретно. Енді бұл жерде жаяу жүру невозможно шығар, километр. Причем они электрические, даже не на бензине, понял, да? Чтобы сэкономить. Согласен? Мене саған раскол. Так, вот это сканер. Вот это непосредственно сканер, бесконтактный сканер. Он создает магнитное излучение, которое считывает чип, либо ушной чип, либо подкожный. Соответственно, животное заходит, и мы уже знаем, кто это. Предварительно мы внесли его в базу, знаем его предыдущий вес, возраст, и можем таким образом отслеживать его динамику при весе. Почему? Потому что тот, кто не набирает, он нам не нужен. Нужны только те животные, которые дают привес. Воу! Я такого даже не видел, скажу. Такого я даже не видел. жасайды. Мына жерден малмен айналып жүреді да, бұға қарап сортировка бөле береді. Ана жақта есік ашылады, бірінші клетка, екінші клетка, үшінші клетка, төртінші клеткаға қарап малдар бөліне береді. Салмағына қарай, породасына қарай бөліне береді. Егер де мал қатты ауыр бірдеңе болатын болса, оны басқа жаққа бөледі да, ол жақта лечебный арғы қарай карантин зонаға кете береді. Малды қабылдап қойғаннан кейін осылай келеді. Бұл енді Австралиядан, мына темірдің бәрі Австралиядан келді. Улитка дейді өздерінде бұны, улитка деп аталып. Келіп, мына скреперді қысып, осы жерде бәрін емдейтін укол бәрі осы жерде салына береді. Бәрі сол пультпен. В общем, негізі мынау зат австралийский болғаннан кейін барлық жазылған заттар ағылшын тілінде жазылған. Оны біз түсінбейтін болғаннан кейін, бірақ қазаққа фарқы жоқ қой, қандай тілмен жазылса да. Керек нәрсені өзіміз-ақ жазып аламыз, мінекей. Көженен, ақ, қара, ақбас. Мал да кішкентай ноян ба, қоян, қоян. Я түсінбедім. Ажбекен или Абекен. Абекең мүйізі бар, Ерхан. Но Абекең мал деп қойған шығар, походу. У него отдельно свое стадо здесь. Жақсылап қарау керек деп. Это вип. Вип. И внутрь, не заходя, сверху вот так подгонял. Гонял, да. Дар влезал. Братан, я же тоже изучаю. Ар жақтағы есік былай жабыла береді. Сөйтіп жабылғаннан кейін былай қарай итере береді. Ар жақта раскол. Расколдан кіреді. Одан кіреді да мына жерде барлық чип, құлағын тексереді, аяқ, құйрық, бұйрық. В общем, мына жерде барлық ем-домын жасайды. Австралийский нәрсе екен. Мына, к чему мы должны стремиться. Жеттер. А потом бер қарай шыққаннан кейін уже бірінші қора, екінші қора, үшінші қора бөлініп кете береді. Ауруларын басқа жаққа жібереді екен. Вот распределение малдардікі. Бәле. Офигеть.
Сайга негізі осылай обед ма? Бар уақытта или тек қонақтар келген кезде ма? Ал жігіттер, қыздар, қазір көрейік фирмаға осы жерде жұмыс істейтін адамдарға қандай условия істеген. Кіре берсе де ма? Мынау кәдімгі біздің үйден кем емес қой. Мына жерде примерно көп адам сияқты ғой. Мінекей, вау. Кіре берсін өзі. Душевой. Массовый. Ух ты, теплый пол сияқты ма, не бұл? Все условия. Жігіттер тек қана жұмыс істей бердер. Со всеми условиями. Ох, ну общежитный вариант қой. Ассаламу алейкум, қалайсыздар, аман-есен. Раз, коридор. И әр коридорда отдельно комнаталар. Массаға. Міне, условияның көкесі. Шкаф, жататын жер, бәрі таза. Кондиционер. Көп қора сайтын адамдар кәдімгідей ұялып қалатын болдық қой. Мына нәрселерді көргеннен кейін. Адамға керектің жұмысшыға керекті заттардың барлығы істелінген. О, мына жерді қарашы, шыққан кезде вид, газон. Ар жақта аткорм площадка болады. Қыздарға отдельно. Енді о жаққа кірмей қояды. Отдельно бұл жақта қыздар бөлек, еркектер бөлек. В общем, барлық жағдай жасалынған. Столовыйға там шүйдік келіп отыр. Сайга негізі осылай обед ма? Бар уақытта или тек қонақтар келген кезде ма? Біз мында постоянно әзір толып шығып кетті ғой. Біз күтіп тұрдық бала сол үшін. Баламен толып шығып кетті де. Әзір бүгінге қанша адам тамақ істеген? 100 адам деймін. Это именно на период стройки, когда уже все будет построено, меньше людей. Рахмет, ака. Мынаны саған жарқы. Бардак пирог соуспен. Соуспен. В общем, негізі сұрақ қоясыздар ғой. Бизнесте жүрген ақшасы бар адамдар не жейді? Мынандай нәрселер жейді. Картоппен пирожок, сосын қорғап. Соуспен. Сенбесеңіздер, мұны Сакин өз пирожки жеп. Так, Арсен, это что? Это вообще самый дорогой трактор, который можно купить в Казахстане. Обратите внимание, вот снизу такие треугольники. Это он на гусеничном ходу. Именно благодаря гусеничному ходу он оказывает минимальное воздействие на почву, что позволяет сохранять почву, и таким образом он ее не повреждает. И это позволяет сохранить урожайность. Также он самый мощный из имеющихся, нигде не буксует, нигде не проедет в любом месте. И таких тракторов в Казахстане, можно пересчитать, наверное, на пальцах 3 рук. И очень здорово, что здесь в Арысе есть самые сильные технологии. А как без таких сильных технологий откармливать 50 тысяч голов? Это я не представляю. Поэтому это не роскошь, это возможность заработать и максимально эффективно использовать семейные, людские и другие ресурсы. Арсен, конкретный вопрос. Сколько она примерно стоит? Давай спросим у наших подписчиков, кто будет ближе всего, мы ему подарим кепку Масана. Кепку? Кепку. Все, окей. Я зафиксирую. Я зафиксирую. Иди сюда. Жаздығыда келіңіз дейін, шоңып кетесің да. Да, братан, ты плавки забыл взять. А что сразу не сказали? Кто знал, что здесь посреди сети стоит огромный бассейн. Вообще аванкамера, резервуар, накопитель воды. Сейчас вода наполняется, а следующей весной именно этой водой будут поливать те поля, где будет выращиваться корм для животных. Это водопад натуральный, емкий водопад. Қазіргі таңда бұл су ешкімге керек емес. Арыстың каналынан тартып жатқан. Ешкім су қарып жатқан жоқ.
Сырым аға ол суды ешкімге керек емес кезде өзінің резервуарын толтырып алады. Ертең күні нағыз су қаратын уақыт басталған кезде ешкіммен конкурировать етпей өз суын өзіне құртады. Мынау тема ғой, тема. Қазіргі таңда уже 10 дождевалка орнатылып қойған. Тағы да жолда келе жатыр 18 дождевой машина. Соның екеуі келді, оны құрастырып жерде Бауыр деген компания производит бізде Қазақстанда Эстагра деген бар. Солар жаңағыдай осыны сатып отыр. Бәрін сервисный автобус, бәрі солар дұрыс. Значит, производство қай жақтікі ол дождевалка? Европа, Австрия. Европа, Австрия. Керемет. Бауыр деген